Мүмкіндігі бар жандардың кез келген жерде кедергісіз жүріп тұруына жағдай жасалу керек. Осы мақсатта мониторингтік топ өкілдері халыққа қызмет көрсету орталықтарына барып, қоғамдық бақылау жұмыстарын жүргізді. Қоғамдық бақылау алдымен мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығынан басталды. Мұнда ең бірінші ғимаратқа кіреберістегі пандустың тарлығы мен еркін ұстап жүруге арналған тұтқаның тек бір бетте орнатылғандығы көзге түсті. Ал ғимараттың ішінде ерекше жандарға барлық мүмкіндіктер қарастырылғанмен нысан толықтай күрделі жөндеуді қажет етіп тұр. Дегенмен мамандар осыған дейін орталықта орын алған бірқатар кемшіліктер биыл қалыпқа келтірілетіндігін айтты. Мұнан кейін мониторингтік топ бақылау жұмысын халыққа қызмет көрсету орталығының цифрлық кеңсесінде жалғастырды. Мұнда мүгедектігі бар жандарға қандай мүмкіндіктер қарастырылғаны назарға алынды. Бұл жоспарға сәйкес департаменттің жанынан құрылған арнайы жұмыс тобы бар, ведомствоаралық жұмыс тобы осы мемлекет көрсететін қызметтердің сапасын бақылап отырған. Негізгі мақсатымыз бұндай объектілерге келген кезде көрсетіліп отырған қызметтердің сапасының қаншалықты сапалы көрсетіліп отырғанына көз жеткізу, өзіміз келіп. Егер кемшіліктер орын алатын болса, кейбір проблемалық мәселелер болатын болса, оған біздер тиісті ұсыныстар береміз және оның орындалсын өзіміз бақылауда ұстаймыз. Мүгедектігі бар жандардың ғимаратқа емін-еркін кіріп шығуы, алатын қызметтің ешқандай кедергісіз, кезектен тыс арнайы окошкілердің болуы және мүгедектігі бар жандарға арналған арнайы әжетханалардың талапқа сай жұмыс жасауы, оның ішінде кіреберіс пандустары осының барлығы осы жұмысшы тобының қоғамдық бақылауында қамтылады. Былтырғы осы қоғамдық бақылау арқылы көптеген ұсыныстар берілген болатын, сол ұсыныстардың биыл да арнайы қарап шығып көптеген кемшіліктердің жойылғанын көріп отырмыз.